Баршаңызға сәлем, есімім Ұлдан Нұргелді қызы. Бүгін сіздерге лактастар жайлы айтқым келіп отыр. Бұл менің практикамда болған, яғни менің екі қызымда да кеудемдегі сүт қатып қалу процесі болды. Бірінші қызымда больницада жатқанда екінші күні дұрыс емізе алмағандықтан сүт қатты жиналып қалған. Қызымның да күші жоқ соруға, яғни сонымен екінші күні менде қата бастады. 9-шы күнге келген кезде кеудемнің прям мына тұсына дейін менде жаңағы сүт қату болды. Ол жердегі врачтар келіп қатты сығып кететін, енді ол қатты ауырсынатын. Егер сіз менің видеомды көріп отырсаңыз, яғни сізде уже лактостаз бар, сіз оның қандай ауырсыну екенін білетін шығарсыз. Білмеймін ол кезде неге олар олай жасады. Мені өзім ауырып тұрған нәрсені одан сайын қинап жасады. Температура көтерілді. Температураны түсіру үшін антибиотик бере бастады. Жаропонижающий заттар берді дәрігерлер. Бірақ оның ешқайсысы енді кеудемдегі сүт өзімен өзі таралып кетпейді ғой. Өзім сыққанымен 1-2 тамшыны әрең шығарам. Маған айтады 30 мл сығып шығарда қызыңа бер дейді. Ол 30 мл бірақ 5 мл де менен кеудемнен шықпайды. Молокосос алдырдым, оның менде дұрыс кетпейді. Не керек, қиналып кеттім. Ал екінші қызымда енді ол ұзақ әңгіме, менде коронавирус положительный болып қалды да, қызымда отрицательный, қызымды роддомда қалдырды, өзімді инфекционный больницаға алып кетті. Ол жерде әр 3 сағат сайын сауып отырдым, прям будильникке қойып сауып отырдым, бірақ ол жердегі бөлме суық болды ғой дейміз. Болғанда суық болды, соның әсерінен кеудем қатып қалды ғой деймін. Себебі мен қалың қыстық халатымды киемін, сыртынан банный халат киемін, көрпені жамылып жатам, бірақ дірілдеп, прям кеудем қатып қалған, жаурап, ыстық шай ешқандай жылытпайды ол жерде. Енді соның әсерінен болды ма, сүт қатып қалды, бірақ енді ол баламды емізіп жатқам жоқ қой, бірақ соның өзінде аз сүт шыққанның өзінде солай қатып қалды. Енді екінші қызымда мен тезірек больницадан шығып қызымды көруге асықтым ғой, сондықтан мен гинекологқа айтқаным жоқ, ешқандай проблема жоқ дедім да, өзім біріншімде алған опытыммен кеудемдегі лактостазды кетіре алдым. Ал біріншімде ойбой, оны айта алмаймын енді. Қолхат жазып шығып кеттім, ол жерде өйткені врачтардан маған көмек болған жоқ, шыны керек, тек қана сығып жылатып кетеді, қалай дұрыс, қалай қоясың, қалай емізесің, ешқандай маған опыт айтылған жоқ. Сосын қолхат жазып шығып кеттім, үйге келдім, енем де ол жайлы қатты біле бермейді екен. Ол кісі шығуға тырысты, бірақ сонда да ауырады. Ол жерде гинекологтар келді. Енді мен системамды әлі алып жүрмін ғой, антибиотик. Температура түспейді, кеудем мына жеріне дейін уже кетіп бара жатыр да енді. Олар да кеп жылатып сығып кетеді. Дұрыс еміз дейді. Дұрыс еміз көрсетсем, дұрыс емізіп жүрсің ғой дейді. Ой, сонымен не керек? Енем бір күні келді, емшек оқитын апа бар екен, соған бар деп, ол кісіге барып едім, қызылмайды, жақты да, пищевая пленкамен кеудеме қойып терлетем деп, терлетті ма, жылуы қызып. Одан кейін кеудемнің, енді мен де білмеймін неғып сондай екен, кеудемнің ұшының бірақ жерінен сүт шығады ғой, енді негізі мен кейін көрдім да, 5-6 жерінен сүт шығатын. Енді мен өмірі бірінші рет балам, енді білмейсің ғой. Сосын емізіп жатқанда бірақ жерден шығады, сен даже тесігің жоқ қой деп, бейтіп ашуға тырысады ғой үшін. Ой, вообще испытание болды ғой менде. Сонымен не керек, оның бәрі далбаса екеніне көзім жетті. Даже менде күлшен нан әкеп ыстық күйінде қойды ғой. Ол вообще воспаление көбейтеді екен. Қазір мен видеоның соңында 3 қателік жайлы астына ссылка, то есть төмен жағына ссылканы қалдырып кетем. 3 қателікті жасамауларыңыз керек. Оны білгілеріңіз келсе астына өтесіздер. Ал сонымен қалай кетіреміз? Ең бастысы сипалау, массаж жасау, өйткені қатқан сүтті бәрібір сыртқа шығару керек. Денеге ол таралмайтын белгілі болып тұр. Оны қалдырып қоя беретін болсақ, ол кеудені баланы емізбейтін болсақ, абсцесске, құдай сақтасын, неше түрлі маститке дейін кетіп қалады екен. Сонымен кеудеңіздің мына жерінің мысалы қату басталса,
мына жоғары жағынан бастап әкелесіз, тура қатқан жеріне бітесіз, үстін баспайсыз. Үстін бассаңыз бітті, ауырады, ол жердегі жаңағы лимфа түйіндерге әсер етеді, ол ісінеді, ол енді ауырсынуды көбейтеді одан сайын. Сондықтан мына сызық көріп тұрсыздар ғой, сол жерде жаңағы қату басталып тұр десеңіз, кейбіреуінде ұш жағында ғана болуы мүмкін. Сол жерге дейін жоғары жақтан әкелесіз, мына жерге келіп тоқтайсыз. Мына жерде қату басталып тұр ғой, тоқтайсыз, сипалайсыз, қайтадан дірілдету арқылы былай жүрсін деп. Одан кеудеңіздің үстін жай сипалайсыз, оны баспайсыз, қатып тұрған жерді баспайсыз, жай сипалап бастайсыз. Соны сипалап болып, кішкене массаж жасап болғаннан кейін даже 5-10 минутқа дейін жасап отыруыңыз мүмкін. Ол сондай болуы мүмкін, бірақ ауыртпайсыз дейсіз. Сосын балаңызды қоясыз. Мына үстіне қарап тұрма, балаңыздың астыңғы ерні үстіне келетіндей қылып жатқызасыз. Яғни төңкеріліп басымын аяқты жатады ғой. Сонда баланың астыңғы ерні жақсы сорады. Мына үстіңгі ерін негізі соруға көп қатыспайды, астыңғы ерін былай сорып алады сүтті. Қатып тұрған сүтті өзіне қарай сорады. Кейбір кезде емізіп жатқан кезде прям чувствуете, ана сүттің жіберіп жатқан, ауырсыну кетіп жатқан. Ол енді басқа бір кайф қой. Сонымен балаңызды массаж жасап сипалап алыңыз, балаңызды қоясыз. Содан кейін қайтадан, мен енді қатып қалдым, айттым ғой, мына жаққа дейін кетті. Қатып қалғандықтан мен емізіп болғаннан кейін де кесені аламын да арғай жалғастырамын. Сөйтіп 3 күнде кетті. Енді ол кезде қайын әпкем де келіп көмектесті, өйткені мен қолым 20-25 күн болып кеткен ғой, уже сүттің шықпағанына, қатқанына. Қолымның күші жоқ. Жаңағы кеудеңіздің ұшы бар ғой, соны сықпайсыздар. Қара айналасындағы сызық бар ғой, соған ақ білесіз. Қысасыз, алып келесіз, қысасыз, алып келесіз. Мынау қатты сығады. Ұшын сығып жүрмеңіздер. Ұшын сығуға болмайды, ол жерден сүт шықпайды. Ана кеудеңіздің жан жағына қара доңғалақ жерінен жаңа сүт шығады, сол жерін ғана сығасыз. Сонда балаңыздың жаңағы емізіп болғаннан кейін өзіңіз қайтадан енді қатты болатын болса өзіңіз сығуға тырысыңыз. Кесе алып қойып, кейінірек мүмкін бутылкасына құйып беріп сүтін бересіз. Бірақ менде қызым тоя бастады, қосымша сүт беріп жүрдім, шынымды айтайын, ол сүтті бергенім жоқ. Содан кейін емізіп жатқанда екінші кеудеңізде қатып қалатын болса, ол жаққа да кесе или мата қойып қойып, бала мынаны еміп болғанша мына жақты да сипалай беруге тырысыңыз. Себебі бала сүт иіліп келіп тұрады ғой, ана сүт өзімен өзі шыға бастайды. Екі жақты да бірге жұмыс істеңіз деп. Сосын үшінші, енді мен көп ақпарат іздедім ғой. Врачтар жаңағы осындай опыт жинаған келіншектер айтады, сүт қайтадан жиналып қалмау үшін емізіп болғаннан кейін салқын нәрсе қойыңыз деп. Енді білмеймін, екіншінде битакта салқыннан ауырып қалды, бізде кеудемізді ашып жүрсек емізулі кезімізде салқын тиеді қалады ғой, шыны керек. Мен оған онша да бір қатты келіспедім. Енді мүмкін врачтар айтып тұрғаннан кейін олардың да білгені бар ғой, оны білмеймін, бірақ мен суық қойғаным жоқ. Сыға бердім, только сол жаңа вибрация арқылы, дірілдету арқылы, сипалау арқылы массаж жасаймын, балам демізем, немесе өзім қолыммен, молокососпен қолым шаршаған кезде сүтті шығаруға тырыстым, солай 3 күнде кеттім. Ал екінші қызым больницада жатамын, ол кезде қызым жоқ қой енді қасымда. Ол роддомда, мен инфекционныйда. Сонымен молокососты аламын, шығамын, оның күші мысалы жанына, үстіне қатып қалған болса, ол жақта қатты да бір сыға бермейді. Өзім массаж жасап, сол сығуға тырыстым. Келтіріп, прям төмен қарай жүр деп. Содан кейін ұшына қарай әкеліп кенен сығамын, сосын жылы оранып ап жатамын. Одан кейін сыққаннан кейін шай ішпеуге тырысамын. Су, яғни сүт қайтадан түсіп кетпесін деп. Суды чай ішкен сайын қайтадан сүт толады, ана қатқан жерді одан сайын сол жерге жиналып қалуы мүмкін, өйткені ол жерде қатқан сүттерді артынан келген сүт арғай өте алмайды ғой, мына неден, проходтан, ол жерде қатып сүт тұр, сол жерге келеді да тағы да жиналады да, ол үлкейе береді екен. Сондықтан емізіп кішкене болғаннан сүт ішпеуге, ойбай, су ішпеуге тұра тұрыңыздар, сонда кішкене сүт жиналмайды. Ал емізердің алдында ішіп алсаңыз болады, су, өйткені су жаңағы сүт түскеннен кейін сіз массаж жасап емізесіз, оның бәрі протокпен жақсы өтіп кетуі мүмкін. Сонымен ең бірінші баланы
қалай жаңағы массаж жасап сипалап алғаннан кейін қалай жатқызу керек. Егер жанына болса былай жатқызасыз, үстіне келетін болса былай, жанында оң жақ сол жағында астында болса мына фотодағыдай етіп баланы жатқызасыз. Сонымен осылай жатқызып алғаннан кейін, емізіп алғаннан кейін, егер қатты болатын болса, менің кеңесім әрі қарай бала қарны тойғаннан может ұйықтап қалады деген сияқты ары қарай өзіңіз жасап, массаж жасап сығып тастай беріңіз. Қайтадан көп келеді дегенге енді кеудеңдегі қатқан затты шығармайынша, менің ойымша ол қанша енді көп келгенімен мына жақта жинала береді ғой. Сен протокты ашпай, ана жердегі протокты ашпай, сосын оны жаңағы кетірмей балаңды тойдыра алмайсыз. Ар жағынан сүт келіп тұрғанмен ол ана протоктан өте алмайды да, жаңағы қатып тұрған жерден. Бәрібір ана сүтті жібермей, жаңа сүт қанша келгенмен пайдасы жоқ. Сондықтан менің ойымша ана қатқан кеткенге дейін емізіп сауып массаж жасай берген дұрыс. Менде солай болды. Жаңағы 3 күнде кеттім дедім ғой бірінші қызымда, ал екінші қатқанда бірден 1-ақ күнде кетіп қалды. Өйткені оның түйін болып бір-екі жерден ғана болады. Кейбіреуінің үстінде астында әйтеуір бір жерде комок сияқты болып жүреді. Оның әр жеріне жасап массаж жасап кетіресіздер. Бастысы жылы жүріңіздер, жаңағы кеудеңізге салқын тигізіп алмаңыздар, қатты массаж жасамаңыздар. Сонымен бастап келіншектерге жасамау керек 3 қателікті астында ссылка қалдырамын. Пайдалы болды деген ойдамын. Өздеріңіз қалай кеткені жайлы комментарияға жаза кетсеңіздер. Сау болыңыздар.